السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كوب تيجن صحابلار كوب غلاملار سول تختن درن إشن ديجا أسرس جرما جيتن شتن قدر تن بولو أبدن ممكن ديجن كوز غرس تايب خان سول سببت جلپ إسلام عليمن دي жалпы әлемдегі мұсылмандардың жүрегіндегі осы 27-ші түннің орны ерекше. Алла тағала біздің де осы түнде жасап жатқан дұға тілек құлшылықтарымызды, истиғфарларымызды, тәсбихтарымызды, зікірлерімізді қабыл еткен болсын. Ораза тұтушы адамның екі қуанышы бар деді. Ораза тұтушы адамның екі қуанышы бар. Біріншісі айнда ифтари. Аузын ашқан кезде дейді. Ғұламаларымыз осы хадистің тәфсірінде аузын ашқан кезде деген сөздің мағынасы ол күнделікті ауыз ашу және 30 күн оразаны аман есе тұтып, айт күні толықтай ауызды ашу дейді. Міне Алланың қалауымен кеше басталған Рамазан тез арада көзді ашып жұмғанша өзінің соңына таяп қалды. Бірнеше күндерден кейін айтты қарсы алып, аузымызды ашып қуанамыз. Алла тағала осы күнделікті қуанышымызды ертең иншалла Алла өмір берсе айтты қарсы алып қуанатын қуанышымызды Раббымыздың құзырына барған кезде жалғасын табатын сондай бір ұлы қуаныштардан етсін. Алла тағала қабыл ететін амал бұл шариғатқа сай болған, шариғатымыз көрсеткендей жасалған амал, және сол амал ықыласпен жасалатын болса, Алланың разылығы үшін жасалатын болса, міне сол амал Алла тағаланың алдында қабыл болады. Алла тағала Құран кәрімде «Аллази халақал мәута вәл хаята лиябілуакум айюкум ахсану амала». Алла тағала өлім мен өмірді жаратты. Не үшін? Сендерді сынау үшін. Қайсың амалда жақсырақ боласыңдар? Соны көру үшін, сынау үшін өлім мен өмірді жаратты дейді. Ғұламаларымыз амалдың жақсысы бұл «Мә кәне асуабаху ва ахласах» дейді. Яғни, шариғатқа сай болғаны және ықласпен жасалғаны дейді. Алла тағала біздің жасап жатқан амалдарымызды Алланың разылығы үшін жасалған шариғатқа сай амалдардан болып, ертең Алла тағаланың алдында иншалла есепсіз сауабын алуымызды нәсіп етсін. Алла тағаланың қалауымен жақын күндерде оразамен қоштасамыз. Рамазан айы бітеді, басқа айлар секілді бұл айда өтеді. Бір ғұламаның, бір түріктің ғалымының айтқан жақсы сөзі бар. Мұсылман үшін қажылық, шынайы қажылықтан келгеннен кейін, шынайы ораза Рамазан біткеннен кейін, шынайы намаз мешіттен шыққаннан кейін басталады деді. Бұл кісі бұл сөзімен не айтпақшы? Яғни адам ораза тұтқан кезде, ораза бұл медресе, оразада адам көзін сақтайды, тілін сақтайды, құлағын сақтайды, ол харам нәрселерді тыңдамайды, ғайбат тыңдамайды, өсек тыңдамайды, ғайбат айтпайды, харамға көз тікпейді, тілін түрлі жаман сөздерден сақтайды, қарнын харамнан сақтайды,
ойын, Алла Тағала разы болмаған ойлардан пікірлерін сақтайды. Енді осы Рамазанда алған тәрбиені мұсылман адам Рамазаннан басқа айда, 11 айда күнделікті өмірінде амалға асыруы керек. Қажылыққа барып, шайтанға тас атып, «Уа, Раббым, мен шайтанның құлы болмаймын, міне мен шайтанды өмірімнен қуып жатырмын» деп, шайтанға тас атып келгеннен кейін өмірінде шынайы Алланың құлы болып, Алланың разылығын іздеп, Алланың бұйрығын орындап, тыйғаннан тыйылып өмір сүруі керек. Намазда тұрып адам, «Ияка нәбуду, ияка нәстәйін, уа Алла, саған ғана құлшылық жасаймын, сенен ғана жәрдем тілеймін» деп, Алла Тағалаға дұғасын арнайды. «Ихдинас сұратыл мүстәқим, бізді тура жолға бастай көр» деп, Алла Тағаладан ізгілердің жолын сұрайды. Шынайы мұсылман енді ізгілердің жолын сұрағаннан кейін, шайтанға тас атқаннан кейін, оразада өзін түрлі харамдардан тыйғаннан кейін, сол құлшылықтардан басқа уақыттарда сондай халде өмір сүруі керек. Ғұламалардың айтқан сөзі бар: «Бі'са қаумун, бі'са қауму қаумун ла яърифуна Аллаха илля фи Рамадан». Раббысын тек қана оразада танитын, мешітпен байланысы тек қана оразада болатын, садақамен, зекетпен, тағы да басқа да жақсы амалдармен байланысы тек қана Рамазанда болатын адам қандай жаман адам дейді. «Кун раббаниян ва ла такун рамаданиян». Сен рамазаншылдардан болма, сен бір маусымшыл мұсылмандардан болма. Белгілі бір уақытта ғана мешітке келетін, белгілі бір уақытта ғана құлшылық жасайтын, намазды ұмытып, оразаны ұмытып, құлшылықты ұмытып жүретін құлдардан болма. Сен Алланың шынайы тақуа құлдарына дейді. Неге? Өйткені Алла Тағаланың бізге ораза парыз етіп бекіткен, Рамазан айында парыз етіп бекіткен оразалы бар, оразалары бар. Одан басқа айларда қанша нәфіл оразалар бар. Оразада біз тарауих намазын оқсақ, тарауих намазы негізінде парыз намаз емес. Ол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам бізге сүннет етіп қалдырған, жағдайы болмай, мүмкіндігі болмай, оқи алмаған адам күнәһар болмайтын намаз. Ал Рамазаннан басқа уақытта және Рамазанның әр күнінде Алла Тағала әрбір мұсылманға парыз еткен, ертең қабірге түскен кезде және Алла Тағаланың алдына барған кезде ең бірінші сұралатын нәрселердің, құлшылықтардың бірі болған бес уақыт намаз бар. Алла Тағала ертең тарауихты оқыдың ба, оқымадың ба деп, тарауих оқымаған болса ол адамды Алла Тағала тарауих оқымаған үшін жазаламайды. Бірақ бес уақыт намаз оқымаған болса, Алла Тағала бес уақыт намаз оқымаған үшін жазалайды. Егер бес уақыт намаздан сұрағыңыз Алла Тағаланың алдындағы есеп берген кездегі сұраққа жауабыңыз дұрыс болмайтын болса, онда одан кейінгісі одан да қиын болады. Сол үшін де біз шынайы Алла Тағаланың құлдары ретінде бес уақыт намазымыз түгел болған, әрдайым тек қана оразда емес, әрдайым харамнан тыйылған, тек қана адалдан рызық іздеген, әрдайым Алланың разылығын іздеген құлдардан болуымыз керек. Бір ғалымның айтқан жақсы сөзі бар. Ол кісі бұл сөзді Әбу Бәкір радиаллаху анхудың сөзінен алған. Әбу Бәкір радиаллаху анху пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам дүниеден өткен кезде қиналып өздерін жоғалтып қойған мұсылмандарға «Мән кәне яғбуду Мухаммадан фа инна Мухаммадан қад мәт, уа мән кәне яғбуду Аллаха фа инна Аллаха хайюн ла ямут». Кімде кім Мухаммадқа, яғни Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам, Мухаммад пайғамбарға құлшылық жасаған болса, Мухаммад дүниеден өтті. Кімде кім Аллаға құлшылық жасаған болса, Алла Тағала ешқашан өлмейді, ол мәңгі тірі деген еді.
Осы сөзді алып бір ғалымның айтқан жақсы сөзі бар. Кімде-кім Рамазанға құлшылық жасаған болса, міне Рамазан бітті. Ал кімде-кім Рамазанның және басқа да 11 айдың Раббысы болған Аллаға құлшылық жасаған болса, Алла Тағала әрбір айда, әр күні сізге 5 уақыт намазды жүктеді. Әр күні сізге харамнан тыйылуды жүктеді. Шынайы Алла Тағаланың құлы болсақ, онда Рамазанда қалай жүрген болсақ, басқа айларда да Алламен байланысымыз сондай болуы керек. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның арызын, шағымын үмбетінің үстінен айтқан Алла Тағала Құранда бізге баяндап былай дейді. وقال الرسول يا ربي إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. Елші Аллаға шағымданып тұрып, яғни пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Аллаға шағымданып тұрып, «Уа Раббым, менің үмбетім, менің қауымым Құранды тастап қойды» деп үмбетінің үстінен Алла Тағалаға шағым айтып жатыр. Осы аяттың тәфсірінде ғұламаларымыз айтады, кімде-кім Құранды жаттамаса, Құранды оқуды білмесе, Құранды бетіне қарап оқып тұрмаса, кімде-кім Құранды тыңдап тұрмаса, үйінде тыңдағаны Құраннан басқа нәрселер болатын болса, үйінде Құранның орны болмаса, егер Құранды басшылыққа алып, Алла Тағала Құранда көрсеткендей, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бізге баяндап бергендей, Алла разы болатындай өмір сүрмесек, Құранды басшылыққа алмасақ, Құраннан шипа іздемесек, онда кез келген осы сипатта болған адам пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям үстінен арызданған, шағымданған адамдардың қатарынан болып қалады деді. Ойлап қараңызшы, сіз Құранды оқымайсыз. Рамазанның өзінде де бір Құранды ашып, бетіне қарап отырып бір хатым қылып шығуға тырыспайсыз. Мешітке келіп, сауат ашу курстарында әріп танып, муаллимиссани оқып, Құранды бетіне қарап оқи алатын деңгейге жетуге тырыспайсыз. Ешқандай әрекетіңіз жоқ. Ондай болатын болса, Алла Тағалаға пайғамбарымыз сіздің үстіңізден шағым айтып жатыр. «Уа Раббым, пәленше құлың Құранды тастап қойды. Уа Раббым, пәленше түгенше ұлы құлың Құранды оқымайды. Сен оған түсірген, хидаят етіп түсірген кітапты оқымай тастап қойды» деп Алла Тағала сіздің үстіңізден шағымданып жатыр. Міне, бүгін Алланың қалауымен Құранды хатым қылдық. Рамазан айы бұл Құран айы. Мұсылман адам тек қана Рамазанда ғана емес, басқа уақытта да әрдайым Құранмен бірге болуы керек. Құранмен байланыста болуы керек. Балаларымызға Құран оқуды үйретуіміз керек. Сонда Алла Тағала бізден разы болады. Сонда ғана Алла Тағала бізге разы болады. Міне бір ай ораза тұтып, оразаның да қабыл етуін сұраймыз. Қабыл болғанының бір белгісі бар деді. Сіз ораза тұттыңыз. Сіз қажылыққа барып келдіңіз. Сіз тағы да басқа жақсы амалды жасадыңыз. Алла Тағаладан қолыңызды жайып сұрайсыз. О, Алла Тағала, осы құлшылығымды қабыл ет. Тұтқан бір ай оразамды қабыл ет. Қажылығымды қабыл ет. Басқа да амалдарымды қабыл ет деп Алла Тағаладан сұрайсыз. Алла Тағала қабыл етті ме, етпеді ме? Қайдан білесіз? Оның бір белгісі бар. Құранда Алла Тағала айтады: «Уәллазина ихтадау задахум худау ва атахум тақвахум». Кімде-кім хидаят жолына түсіп, жақсы амалдар істесе, Алла Тағала оның амалдарын қабыл етсе, оның хидаят
шариғатына сырып қояды, оның тақуалығын арттырады деп. Егер сіз өзіңізде Рамазаннан кейін өзгеріс сезсеңіз, жақсылыққа қарай көбірек ұмтылсаңыз, Алла бұйырғандай өмір сүрсеңіз, онда бұл сіздің осы оразаңыздың қабыл болғанының белгісі болып табылады. Адам кез келген жақсы амалдан кейін тағы да көбірек жақсы амалдар істейтін болса, өзінің бойында өзгеріс табатын болса, бұл оның әлгі амалының қабыл болғанының белгісі. Сол үшін де тек қана Раббысын Рамазанда танитын, оразаны тек қана Рамазанда тұтатын, Құранды тек қана Рамазанда оқитын, мешітке тек қана Рамазанда келетін құлдардан болмайық. Жүрегіміз мешітке байланған болсын. Қолымыздан келгенше жамағат намаздарына келіп тұрайық. Оған мүмкіндігіміз болмаса, жұма намазына келіп тұрайық. Жұма намазы әрбір мұсылман ер адам үшін парыз болып табылады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям, кімде кім қатарынан себепсіз үш жұманы тастайтын болса, Алла тағала оның жүрегіне мөр басып қояды деді. Қанша адамдар бар, мешітті тірі кезінде тек қана осындай бір қасиетті түндерде ғана, немесе айт намаздарында ғана көретін адамдар бар. Алла тағала сол бауырларымыздың жүрегіне хидаят берсін деп сұраймыз. Алла тағала халімізді жақсылыққа қарай өзгертсін деп Алла тағаладан сұрайық иншалла. Және соған әрекет етейік. Алла тағала халімізді өзгертсін. Адам өмірінде кейде, мысалы, бір адам артық салмағы болса, артық салмақтан құтылайын деп диета ұстайды. Сөйтіп салмақ тастайды. Қанша жақсы көретін тамағынан тыйылады. Тәтті жеуге болмайды дейді оған. Оннан жасалған нәрселер жеуге болмайды дейді. Анан жеуге болмайды, мынан жеуге болмайды. Сол нәрселердің бәрінен тыйылып, жақсы көріп тұрған тамақтарын жеместен аз жеп, сөйтіп салмақ тастайды. Салмақ тастағаннан кейін қайтадан әлгі жемей жүрген тамақтарын барлығын опырып жейтін болса, алдыңғы халінен де қаттырақ тағы да салмақ қосып алады. Сонда оның қанша күндер бойы әлгі режимінен ұстаған диетасынан қандай пайда? Ешқандай пайда жоқ. Егер сол қалпында қалғысы келсе, ол өзін сол әлгі диета ұстаған кезде қалай жүрген болса, соған дағдыландыру керек. Сіз 30 күн бойы ораза ұстадыңыз, 30 күн бойы Құран оқыдыңыз, тарауих намазына қатыстыңыз, Раббыңыздан сұрадыңыз. Енді Рамазаннан кейін мұның барлығын тастап қоятын болсаңыз, сіз әлгі диетасын тастап қойған адам сияқты боласыз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өзінің хадисінде وَأَتْبِعِ السَّيِّئَةَ الْحَسَنَةَ تَمْحُهَا. Егер қателесіп, пенделікке салынып бір жамандық істеп қоятын болсаң, артынан жақсы амал істе, жақсы амалың жаман амалды өшірсін, жаман амалды жойып жіберсін дейді. Себебі Алла тағала Құран кәрімде إِنَّ الْحَسَنَاتِ يُذْهِبْنَ السَّيِّئَاتِ, жақсы амалдар жаман амалдарды жояды дейді. Ал егер кімде кім Рамазаннан кейін намазды тастап қоятын болса, Рамазаннан кейін құлшылықты тастап қоятын болса, Рамазаннан кейін Раббысымен байланысы үзіліп қалатын болса, бұл адам Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның жамандықтың артынан сол жамандықты өшіретін жақсылық жаса деген хадисін керісінше орындап жатқан адам болады. Ол жақсылық жасап, артынан сол жақсылықты жуып шайып жіберетін жамандық жасап жатқан адам болады. Қанша адамдар жақсы амал жасадық деп ойлайды. Ертең Алланың алдына барған кезде Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады. Бір адамдар Тухама тауындай деп. Тухама тауы бұл сол Мекке Медине жақтағы үлкен таулардың бірі. Сондай таудай сауаптармен келеді. Бірақ Алла тағаланың сондай амалдар жасадық деп ойлады. Алла тағаланың алдына барған кезде әлгі амалдары күл тозаңға айналып кетеді деді. Сол үшін де амалдарымыздың күйіп кетуіне қатты
алаңдаушылык билдирүүбүз керек. Ар дайым жакшы амал менен бирге болуубуз керек. Неге өткөнү эч ким өзүнүн кашан Алланын алдына баратынын билмейт. Сиз үйүңүздөн таңертең өз көйлегиңиздин түймесин өзүңүз кадап, өз кийимиңизди өз колуңуз менен кийип, өз аягыңыз менен үйүңүздөн чыгып кетип бара жатып, мен кечке осы үйүмө өз аягым менен киремин, осы кийген көйлегимди өз колум менен чечемин деп кепилдик бере алмайсыз. Мүмкүн соңгу рет үйүңүздөн өз колуңуз менен көйлегиңизди кийип, өз аягыңыз менен чыгып кеткен боларсыз. Мүмкін сол күні біреулердің желкесінде кіріп, көйлегіңізді, мәйітіңізді жуатмадан шешетін шығар. Сол үшін де мұсылман адам Алла Тағала әркімге өмірін өлшеп берді. Алла Тағала өмірлеріңізге береке берсін. Бірақ Алла Тағаланың өлшеп берген өмірі бар. Сол үшін де кез келген мұсылман адамға өлім келген кезде «Уа Раббым, маған кішкене мүмкіндік берші» дейтіндей өкінішке қалатын халде өмір сүрмеуі керек. Кез келген уақытта өлім періштесі келсе, мен дайынмын, мені осы халде Раббымның құзырына алып бар деген халде сондай бір дайындықта мұсылман адам өмір сүру керек. Сол үшін де күнә жасап жатқан адам осы халде мен дүниеден өтетін болсам халім қандай болмақ деп Алладан қорқуы керек. Өйткені адам қалай өмір сүрсе солай өледі, қалай өлсе солай тіріледі. Сіз қалай өмір сүрсеңіз солай өлесіз, қалай өлсеңіз солай тірілесіз. Адам ойламауы керек. Мен жаман амалдар жасап жүре берем. Өліміме аз ғана уақыт қалған кезде тәубе етіп жіберем де, тәубемен барлығын жуып тастап, ар жаққа атпақ болып кетемін деп ойламауы керек. Адам қанша күнәні көп жасаған сайын, оның жүрегіне қара дақ түсе береді. Сөйтіп ол қап-қара тастан қатты жүрекке айналады. Ол жүрекке кейін уағыз да әсер етпейді. Ол жүрекке Алла Тағаланың нұры да түспейді, ол жүрекке мөр басылады, сөйтіп Алла Тағаланың алдына бақытсыз құлдардың қатарында барады. Алла Тағала ондай жаман халден баршамызды сақтасын. Алла Тағала өзінің алдына өзі разы болғандай өмір сүріп, соңғы сөзіміз «Ла иляха илляллах Мухаммадур Расулуллах» болып, иншалла қияметте жүздері нұрланып тұратын, кеметті жүздер жарқырап тұратын пенделердің қатарында баруымызды баршамызға нәсіп етсін. Алла Тағала иншалла осы түнде жасап жатқан құлшылықтарымызға Құранда баяндалғандай мың айдан хайырлы делінгенде иншалла сондай сауапты баршамызға нәсіп етсін. Алла Тағала осы Рамазанды соңына дейін аман есен тұтып иншалла ертең айтта сол амалымыз қабыл болған мұсылмандардың қатарында қуануымызды Алла Тағала баршамызға нәсіп етсін. Және одан кейін Рамазаннан кейінгі Шәуәл айының 6 күні оразасын тұтуды да Алла Тағала баршамызға нәсіп етсін. Алла баршамызға пайдалы білім нәсіп етсін. Білімдерімізге амал етуімізді және амалдарымыздың қабыл болуын нәсіп етсін. Субханакаллаһумма ва бихамдика шәһәду ля иляха илля анта